Еріктілер 73 жастағы жалғызілікті қарияға қолғабыс етті. Бесенді жастар Мәриям Жәркенбекованың ауласын ағылпадан тазартып берді. Волонтерлер шарапаты мол шараны жиі ұйымдастырып тұрады. Жыл басталғалы еріктілер 40-қа жуық қарияға көмек көрсеткен. Мұна еңкіш тартқан ескі үйде Мәриям Жәркенбаева жалғыз тұрады. Жұбайы жарты жыл бұрын марқұм болған. Балалары елордада қызмет етеді. Жуырда 73 жастағы зейнеткердің жүрегіне ота жасалыпты. Операциядан кейін қарияның бойында әлсіздік пайда болып, ауыр жұмысқа қауқарсыз болып қалды. Сол себепті Мәриям Жәркенбаева волонтерлердің көмегіне жүгінуді жөн көріпті. Первый раз. Волонтерлердің көмегіне алғаш рет жүгініп отырмын. Жастар бір ауыз сөзімді жерге қалдырмай бірден келіп, қарды тазалауға кірісіп кетті. Алғысым шексіз. Жалпы еріктілердің көмегі жайлы көршім айтқан болатын. Жолдасым қайтыс болғалы үйдің шаруасымен айналысу мен үшін қиындау. Оған қоса денсаулығымда сыр берді. Іске білек сыбана кірісіп кеткен жастар зейнеткердің жүріп тұруына оңай болу үшін үй маңын қардан тазартуда. Жалғыз басты қарияға көмек қолын созуға 10-ға жуық волонтер келген. Жастардың жасаған жұмысы мақтарлықтай. Олар бар шаруаны 40 минуттың ішінде тәмәмдаған. Қатарға жаңадан қосылғандар да бар. Жергілікті университеттің екінші курс студенті Райымбек Ғайсин волонтерлік іспен алғаш рет айналысуда. 23 жастағы жігіт мұндай игі істерге енді жиі қатысып тұрмақ. Ол қариялар үнемі қамқорлықта болу керек дейді. Я давно хотел этим заниматься, но никак. Волонтерлік іспен бұрыннан айналысқым келіп жүрген, бірақ оқудан қолым босамайтын. Бүгін міне бос уақытым пайда болып, қатарластарымен бірге қарияның ауласындағы қарын тазартып бердік. Біздің көмегіміз қарт адамдар үшін аса маңызды деп ойлаймын. Жазда отын жарат, орманды қоқыстан тазалайды. Қыста қарттарға жәрдемдесіп, үй ауласын қардан тазартады. Бір сөзбен айтқанда, қолдары қалт ете қалса, мұқтаж жандарға көмек қолын созудан аянбайтын жастар Аққайыңдар өлкесінде жетерлік. Также занимаются наши волонтеры поиском. Сондай ақ еріктілер жоғалған адамдарды іздеумен айналысады. Бүгінде өңірімізде 1500 белсенді жас бар. Қазіргі таңда волонтерлер көбіне жалғызбасты қарияларға көмек көрсетуде. Жыл басталғалы петропавлдық волонтерлер 40-қа жуық адамға көмек көрсеткен. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.